Әлем жаңалықтарымен жалғастырамыз. Лондон метросындағы терактіні Ирак және Левант лаңкестік ұйымы мойнын алды. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Ал елде террорлық қауіптің деңгейі ең жоғарғы дәрежеге дейін көтерілді. Сондай-ақ осы оқиғадан кейін полиция метрода пышақ ұстап жүрген бір адамды тұтқындады. Кейін белгілі болғандай, жүргінші мұны өзін қорғау үшін алып жүріпті. Естеріңізге сала кетейік, Ұлыбритания астанасындағы метрода жарылыс кеше таңертең болған еді. Қолдан жасалған бомба жарылысынан 29 адам жарақат алды. Мамандар құрылғы жөнді қосылмай қалған. Әйтпесе жарылыстың күші мен зардабы бұдан да күшті болар еді деп отыр. Қазір терактіге қатысты тергеу жүріп жатыр.